Президент Қасым Жомарт Тоқаев сайлаудан соң уәде еткен кадрлық ауыс түйістерді бастады. Осылайша бүгін екі облыс әкім ауысып, білім және ғылым министрі Күләш Шәмшиддинова қызметінен кетті. Енді басы даудан арылмайтын ведомствоны 37 жастағы Асхат Аймағамбетов басқаратын болды. Толығырақ тікелей байланысқа шыққан тілшіміз айтып беруге дайын. Қайырлы кеш, Досжан. Сол жағалаудағы кадрлық өзгерістер жайлы толығырақ айтып берсе. Қайырлы кеш, Ерлан би. Президент ауыс түйісті соңғы кездері жемқорлықпен аты шыққан білім және ғылым министрлігінен бастады. Сөйтіп күтпеген жерден Күләш Шәмшиддинованы қызметінен босатты. Бұл қызметке 61 жастағы Шәмшиддинова небәрі 4 ай бұрын тағайындалған еді. Осылайша министрлікті ең қысқа уақыт басқарған еліміздің бас ұстазы ретінде есте қалғалы тұр. Бірақ даудан құралақан емес, себебі ведомствоға қарасты ұлттық тестілеу орталығының екі бірдей экс-директоры пара алды деген күдікпен ұсталған. Кейін Лешала білім және ғылым вице-министрі Елмира Суханбердиеваның былығы әшкере болып қамауға алынған еді. Бірақ қол астындағы қызметкері шатылып жатқан мен Шәмшиддинова отставкаға кетпейтінін айтқан еді. Президент говорил о том, что руководители должны подавать в отставку. Что скажете? Вы же знаете, что я работаю где-то около 3 месяцев, и насколько ваш вопрос корректен. Пожалуйста, еще вопрос. Енді отставкаға өтініш бермесе де бәрібір қызметінен босатылып отыр. Ал оның орнына білім және ғылым министрі болып Асхат Аймағамбетов тағайындалды. Ертең 37 жасқа толатын ол сөйтіп үкіметтегі ең жас министр атанды. Еңбек жолын тарих пәнінің мұғалімі болып бастаған оған бұл қызмет таңсық емес. Өйткені 1,5 жыл білім және ғылым вице-министрі болған, кейін Қарағанды облысы әкімінің орынбасары қызметіне тағайындалып, онда да жарты жыл бойы әлеумет пен білім саласына жауапты болды. Осылайша Аймағамбетов Кеншілер қаласынан Есілдің сол жағалауына білдей министр болып қайта оралып отыр. Десе де оған жүктелген шаруа шаш етектен, дауы көп, білім саласын реформалау оңай емес. Алда келе жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуді ыңшыңсыз өткізуде ең жас министр үшін үлкен сын болмақ. Түсінікті, Досжан. Сондай-ақ президент бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінде екіге бөліпті. Енді бұл ведомстволарды кімдер басқармақ? Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен бүгін мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің құрамынан жемқорлыққа қарсы бюро шығарылып, бөлек, яғни тек президентке бағынатын агенттік болып қайта құрылды. Осылайша бұдан былай сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі деп аталатын орган елдегі парақорлықпен күресе береді. Ал мемлекеттік қызмет істері агенттігі болса, шенеуніктердің тәртібі мен мемлекеттік қызметтердің сапасын бақылаумен айналысады. Негізі бұл екі ведомство бұрындары да бөлек қызмет атқарған, бірақ 2014 жылы біріктіріліп ортақ агенттік құрылған еді. Енді араға 5 жыл салып қайта бөлініп отыр. Бұған дейін Алик Шпекбаев басқарған ведомство екіге бөлінген соң оларды кім басқаратыны әзірге белгісіз. Ерлан би, сөз өзіңде. Рахмет, Досжан. Сол жағалаудағы соңғы өзгерістер жайлы айтып берген әріптесім Досжан Маратұлы болатын.